Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен мен, Ереке KZ. Бүгінгі видеода, достар, промокод жайлы айтатын боламын. Мынау шынымен промокод, 5 купон, алмазный, инкубатор, оружейный, золото, достар. Видеоны до конца көріңдер. Мынандай сендерге, сендер де алатын боласыңдар. Тегін, достар. 5 купоннан сендер де аласыңдар. Қай жерге жазатындарың, промокодты ссылкасын описание қалдырып кетемін. Видеоны до конца көріңдер, достарыңа да жіберіңдер, осы видеоны алсын барлықтарың, албаңдар. Халява, достар, халява. Тағы да, достар, осы ойында не бар? Халява, қазір барлығын айтатын боламын. Қазір қараңдар, менде қазір мен оружейныйды алмаймын. Мына жақта бесеу бар, бұл мынаны да алмаймын. Жинап тұрып, сосын барлығын айналдыратын боламын. Қазір мен алмазныйны айналдыра салайын. Алмазный лаки жинау керек. Достар, барлықтарыңа жіберіңдер, видеоны до конца көріңдер. Сразу қазір промокод жазатын боламын. Сол жерден стоп қойып тұрып, жазып алып, осы купондарды алатын боласыңдар. Достар, каналға тіркеліп, колокольчикті басып кетіңдер. Мынандай промокодтар көп шығаратын боламын. Давай, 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 кеттік. Ал тағы да, достар, кішігірім костюм киімдері жоқтарға мынандай чердер, чердің киімін беріп жатыр. Соны айтып кетейін сендерге. Дәл осындай қызыл костюм, көк, осыларды беріп жатыр. Тағы да бір пополнениеге осындай, қараңдар, мынаны не деп көбісі сұрап жатыр. Мен қазір көрсетейін, ол не зат екен. Оны, достар, обмен жасайсыңдар, обмен жасайсыңдар. Қараңдар, обмен катана, стенка, эмоция, сковородка дейді. Ойбай, Free Fire не істеп кетті? Катананы қараңдар. Бірақ бір өтініш, мына стенканы алмай ақ қойыңдаршы. Мынаны, мына стенканы алмай ақ қойыңдаршы, ұнамады, достар. Не болып кетті? Харам, харам деген сайын. Вот, достар, міне, вот кетті. Стоп қылып қойыңдар да и көшіріп алыңдар промокодты. Қараңдар, скоро менде 1 миллион золото болады, 1 миллион золото. Бірақ мынаны алмай ақ қойыңдаршы, стенканы. Эмоцияларды қараңдар, жақсы эмоциялар, но донатерлерге емес, енді жайлап жинайтын қылатын болады. Осыларға да скоро промокод шығады. Колокольчикті басып, арнаға тіркеліп кетіңдер. Мына жақта әлі қоспаған, магический кубка әлі қоспаған ешнәрсе. Ал тағы да қандай халявалар бар екен, қазір көретін боламыз. Жоқ, болды, достар, осылайша, достар, промокодты тіркеліңдер, достарыңа жіберіңдер. Қай жерге жазатынын ссылкасын тастап кетемін, достар, скоро. Ойынды қараңдар, обновление не өзгерді, осы жерден оқи аласыңдар. Барлықтарыңа рахмет, достар. Видео ұнаса, лайк басып кетіңдер. Кім алды, комментарий жазып кетіңдер, рахметімді айтып. Ал кім білетін, кім білетін еді, мен білмейтіндерге шығардым. Мені боқтау ары бері керек емес. Барлықтарыңа рахмет. Сендермен Ереке KZ.